Всем привет! У нас очередной отзыв. Сәлеметсіздер ма? Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Мен Бейнеу қаласында құдағиымның сіңлісі болған 79 жылғы. Оны Паркинсон ауруына диагноз қойған. Оны больницадан шығарып жіберген. Одан кейін ол бізден Сара Мұратовнадан, Махаббат ханымнан кеңес сұрап, қандай өнімдер ішу керектігін ортада көпір болып көмектесті. Ол кісілер Бейнеу қаласының өнімдерді түгелімен алды, түгелімен ішті. 79 жылғы келіншек, шашы түгелімен аппақ болған. Түгелімен аппақ болған. Ол шлангпен жататын, вообще тұрмайтын орнынан жататын. Больница оны қайтарып жіберген, все уже дайындалды деп. Сол кісі комплекс бүкілін алып ішті. Қазіргі таңда шашы қап-қара, бөлмеден бөлмеге жүреді, шлангтарын алып тастады, түгел тамақты өзі қабылдайды. Қанша ай болды ішкеніне? Қанша ай болды? Примерно 2-3 курс қабылдады. Дәрігерлердің кеңесімен өнімдерді алды. Қандай не алды? Паркинсон. Диагноз Паркинсон. Қандай өнімдер ішті? Қазір ұмытып тұрмын. Неодимхелп бар, оның ішінде А и Б бар, Застера болды. Сондай общий комплекс жасады. Бейнеу қаласынан өздері сол жақтың офисынан алды. Менің құдағиымның сіңлісі. Жақсы. Содан кейін уже мен кірісіп кеттім жұмысқа. Дұрыс.